Е, мынау самоубийца екен ғой. Тұр, е, тұр. Е, бауырым, оян, е. Братан, негізі мен жай айтып беру үшін келдім ғой сендерге. Е, не обессудь, бауырым, просто братчиктар сондай өзі қызуқанды. Көріп тұрып қой қызуқанды екенін. Ауырып жіберді ғой. Братишка, не обессудь. До свадьбы заживет. Ай, братан, ұра бермеңдерші. Е, кім дейсің бізге вызов тастап жүрген? Анау, братан, мектептегі Тоха бар ғой. Еще қасында Томи бар, вроде сендер де оқып кеткен ау деймін тоже. Е, олардың ондай жоқ еді вроде. Или татовый дух жинап алған ба? Сол бар екен ғой, братан, прикинь. Аналардың қазір темекі шегеді, ішеді, еще балаларды ұрады, короче. Сол басқа шығып бара жатыр, спорт интернатты да қараймыз дейді ғой жақында. Не дейді олар? Менде видеосы бар ғой, братан, көрсетейін да. Қайсысы анау спортшы болып тіреп тұрған Дастан ба? Дастанның аузын айырып жіберем. Да ну, родной, не істейміз? Мына видеодан кейін бірдеңке істемесе болмайды конкретно. Досым, именно Тохан өзім сындырам. Братан, менде арғы жақтан, братан, кішкене қысылып қалдым да, мынау ше. Менде план бар ғой, братан. Не план? Короче, братан, жақында Тохан туған күні болады. Сол жақта ана Томирисің де болады, Мақсат та болады, ана Секаң да болады. Саған қандай интерес бұл жерде сонда? Сыныптастарың не үшін сдавать етіп жатсың? Интерес болғанда, братан, жай маған қызық та енді, Тоха сонша әңгіме айтқан соң кім ұтады деп. А? Қатты приколистсің ба, не? Жоқ, е, братан, енді жай сұрап отқаным ғой. Не істейміз, родной? Сындырамыз, шырқын бұзайық вечеринкаларын. Сол дұрыс, братан. Сындырып, шырқын бұзып, ана именно Мақсатты тепкілеу керек, братан. Жатқызып қойып шы. Еще, братан, одан новый айфон бар, братан. Как раз телефондарын ескіріп қалған сияқты ғой. Қандай айфон? У меня? Да, у меня 14 iPhone. Ага. Этот, брат, подожди-ка мне на второй линии кто-то звонит, хорошо? Алло? А Максик дома? Да, это Макс, а это кто? Это я, Рони деп қоясың ғой, короче, кинодағыдай. Е, че там, Макс? Мен ғой, Томи, не узнал, что ли? Да, узнал, узнал, шучу я. Е, қабылдайын ба, жүрсің бе? Да нет, я не хочу кушать. Е, онда я не кушаю, Макс, пожалуйста, бір нан алып шықшы. Или тіпті колбаса алып шықшы. Пожалуйста, плиз, Максик. Вот, вот, сейчас я через 5 минут где-то выйду, хорошо? Чего этот Томми постоянно хочет кушать? Не дейсің, Макс? А, я на линии все еще? Да не, ничего, я сейчас выхожу уже. А, все, хорошо, давай. Ай, жануар, қашан қолыма түседі екенсің, еттене. Томми, да, мынау саған. Бошы. Қарным ашып кетті ғой. Томми, Тоқаларға қашан барамыз? Тоқал қойыппыз, тіпті қойып или Тос кафесіне. Ой, тамақ ішіп отырық қой. Может, Томми, сен уже тамақ жеп отырсың ғой? Бұл перекус, енді обед ішу керек. Ладно, пока что жүре берейікші. Тос. Ну, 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 Томми. Бол, бол, бол. И, короче, алдынан екеуі шығады ғой. Біреуін алғанда бәрі етіп ұйықтатамын ғой. Екіншісі Э, Томми. проходқа кіремін. Смотри, там белки на дереве. Ей, белканы қоя берші, груша тұр ғой, десе груша аламыз. Не хочу я грушу. Ей, Томми. жүрші, Да не хочу я тебе говорю. жүрші деймін саған. Как раз Каспийда бір екі тиын болған. Жүре берейік. Томми, а у меня рука болеть не будет? Давай, ауырмайды. Мен ұрайын ба? Давай, давай. Қолым ауырып қалмай ма? Жоқ, ауырмайды. Дұрыс тұр. Давай. Давай, давай. Это не мое, походу, Томми. Не твое емес. Твое, тоқта. Короче, қара. Ұша түседі ғой. Смотри на меня. Запомни движение. Қара. Газ! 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 Иықпен. Газ! Газ! Бүткіл күш салу. Сен жек көресің сен. Өзің жек көретін адамды ойласайсың. Газ деп тұрасың. Түсіндің бе? Давай. Кел, қара. Тұр стойкада. Газ деп тұрасың. Все? Давай, Максик. Донер алып берсең де шүкір. Енді надан. Тұр, е, аферист. Тұр. Ну, Саба, посмотрим еще. Қанда бар дейсің ғой, иә? Үй, жануар, сенен қандай сущий балалар туады, иә? Жануар? Что это? Имя? Қояшы қазір, тоқта, бір минут. Алло. Че там, родной? Угу. Все хорошо. Угу. Все хорошо. Давай. Все, кеттік. Давай, кеттік. Куда? Ой, кеттік дедім ғой. Ну, Томми, куда мы опять Ой, идем? кет. Алло, Әсем, сен қайда жүрсің кешігіп? Бір сағат болды ғой сен күтіп тұрғаныма. Қазір, міне, келіп қалдым. О, привет, Саба. Привет. Сәлем, Әсем, қалайсың? Жақсы. Немене істеп жүрсің кешігіп? Өзің көріп тұрсың ғой, қалада пробка. А, иә, түсіндім. Не ғой, өзіңмен ақша алып шыққан шығарсың? Әрине, алып шықтым. Европейский отношение емес қой бізде. Иә. Атқа барамыз, а? Ей, жоқ, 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 мен атқа бармаймын, қорқамын. Еще тем более ақша. Үйренесің ғой. Конькиға барайық тұрғанша, күннің суығында. Ладно, кеттік. Көреміз ғой. Көреміз ба? Сағына көңіл бөліп, жүрегімде сол бір сезім жыр болып, мінезің қырсық ұнайды. Қырсығасың бәлкім жиі, көңілдің бұл бірдеңе, мінезің қырсық қинайды. Ай, Өркен, қалай братандарға греф жинамаймыз? Е, есің жинаңдар, е. Е, братандар сендер үшін районда патит еткен жоқ па? Е, или сыйламай тұрсың ба, Өркен? Или мынаған сеніп жүрсің ба сен? Бері кел, бері. Қайға қашып баратсың? А? Е, Өркен. Е, ебать, что-то құдай сезбей тұр ғой мына дейді. Қуып кеткенсіңдер, е, сендерге Тоқта, таяқ Тоқа. жетпейді. Е, Томи, Максик, сен не істеп жүрсің? Е, давай, еркек екенін дәлелдеші, Максик. Е, Тоқа, керек емес. Қалай керек емес? Ондай бала емес, болмай Ондай қойсын. бала ол қосылды біздің группқа. Аны ұрғызбай ақ қойшы деймін. Ұрғызамыз. Сен че-то мына батың қасыңа қосылып алып өзгерушің, Томи. Че там, Максик? Негізінде ойлама, бірақ маған бәрібір, бірақ кейбір ысырап осы күйіне. Иықпен. Газ! Қалаған Газ! Бүкіл күш салу, күшін жек көресің сен. Өзің жек көретін адамыңды ойласайшы. Маған бұндайларға араласуға болмайды. Тем более өзі ғой братандарға секіріп, неге секіресің, е, братандарға? Болмаса тиын жеңіл шешіп алам өзім, араласпай басқа жиынға, бірақ маған бәрібір де болса досым былай. Еба, адам ұрамаймын деп қояды. Бір ұрған еді. Еба, жаным ашып кетті ғой ана бір әшкеге шешесі деген. Ұралады екенсің ғой, е? Ұралады ғой, ұралады ғой, өтірік істеп жүр ғой бұл. Е, жиі ойланып кеттің, е, Макс. Да нет, все нормально, братья. Точно ма? Нормально. Доставка шақырдыңдар ма? Е, әдемі ғой мынау, әдемі ғой. Бұл не нәрсе екенін білесің ба, Макс? Соны бұны бүйтесің, короче. Ұстайсың бір қолыңа. Макс, мен саған фокус көрсетемін қазір. Екінші қолыңа мынаны ұстайсың. Е, Тоқа, нормальный бала ол. А че сонда, не нормальныймыз ғой, не? Қойшы, ондай нәрсе айта бермей. Давай, мынаны бірінші ішесің сен. Іш, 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 іш. Дальше айтамын не істеу керек екенін. Ай, хорош. Әкел, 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 әкел. Ой, хорош, мужик, мужик, Макс. Красавчик, біздің қатарға қосылып жатыр бала. Барлығы дұрыс па? Мен де ойнап қалдым деп жатқан ғой, не болды сонша? Сен менімен өйтіп ойнама. Ана анаңа ұлдармен қыдырып жүргенін айтып беремін, еще қосып жіберемін үстіне, темекі шегіп жүр деп. Қатырасың сен де бар ғой. Қатырасың, қатырасың. Осы сен түсінбеймін ғой, мен бірдеңе айтсам күле бересің. Өйстіп жүріп еді ана Мақсаттар, қатырасың, қатырасың деп спортпен тұратын балалармен алдында шағыстырып жібердім барып. Дәл сенен ондай жігіт шықпайды десем. Жүр, өзім үйретемін. А, иә. Бірақ шынымен, иә. Алды жүрек сағынып, yeah. Сезімдермен бері жарысып, қадалар ма саған ауысып? Жүрекке қон келіп, үмітіңді шағып, жеп алған сезіміңді алып, қағып орамалға түйіп салып, буып алып, алып салып жүрсең де, жүрегім соғады бір сен деп, ұялы жарығың сөнсе де, сөнсе де. Айғай салып жүрегім деп бір сезім, еске түссе сол бір шақтың бір кезі. Жаралаған айдың жарығы бұл. Брат, ты мне коньки порвал. В смысле порвал, брат? Мен емес қой. Мына қыз жыртқан, мен қатысым жоқ атай. Так и так ақша жоқ кезде, е, не істеймін мынаны, е, жыртып бүлдіріп. Өзіміз де так пополам шығарып білгенде тағы шығаратын болдым ғой, иә, коньки. Тағы шығаратын болдым ғой ақша. Ладно, мен саба, сыртта күтемін сені. Первый раз дала свидание. Да, брат. Не потеряй, хорошая девушка. А какие я тебе прощу? Прощу, так и так төлемейтін, давай. Че там? Жүр. Не істедің? 50-50 төлейтін болдық па? Европейский отношения қайда қалды? Европейские отношения. Че-то өтпей қалды вообще. Өтірік, өтірік күле салсаң қайтеді? Вот, слушай. Аха. А, жаман салқын, иә, дала. Кетшей, ақша жоқ өтірік. Саба, олай жасауға болмайды ғой. Садақаға берген әр ақшаң әрқашан да екі еселеніп қайтады. Есіңде болсын. Пранк! Әзілдеп жатқан ғой. Конечно, беремін ғой, конечно. Мә. Осыдан екі еселеніп қайтпасын, сенен көремін. Жүр. Отадан. Да, ну сразу. Не болды? Әсем, бүгіннен бастап барлығын өзім төлеймін. Не болды? Екі еселеніп қайтты ма жаңағы садақа? Сондай, сондай, иә. Иә. Саба, осы саған бір сұрақ қойсам болады ма? Сенің көзіңде бір мұң бар сияқты. Мұң дейсің бе? Иә. Менің мұңым да бар, арманым да бар. Бір арманым уақытты кері қайтарып алсам ба деген арманым. Ал екіншісі мұң, менің кесірімнен қаншама адам зардап шекті. Солардың барлығын басынан бастасам әттең. Ондай жаман адам болмас па едім. Немесе сені басынан кездестірсем. Жарайды, қойшы саған. Мұңайған жарыспайды екен. Иә, жүр кеттік онда, тоңып қалдым. Өте салқын. Не деген бұл сәтті күн, жолдан кейін үйім асық бара жатырмын. Я фелігіме отырып алып, кешке ауылдың ішінде бара жатырмын. Я кейбіреуге кетіп жатыр, шалбар кең үстіңдегі кілемнен бол. Я айтады маған қатты бол, табиғатым келмей жаным и так агрессивті. Кейбіреу келсе бәрі маған қарсы тұр. Ұрсайды, ұрсайды. Бірақ маған бәрібір, болса да солай толған. Көз жүзіме дәрімін, бірге сенің тез солған. Енді маған бәрібір, жетерінен майталман. Сөздеріңе бәрібір, тигізем деп ойлама. Бірақ маған бәрібір. Бірақ кейбіреу сұрайды кілем, осы күйіңе саймын, қалағаныңа ұқсаймын. Қазіргі өмірің болсын тиісін, мәселелер кейін. Сенбесең де оған шыдатпасаң да миым. Ойласаң да маған қиын, қалтада болмаса тиын. Жеңіл шешіп алам өзім араласпай басқа жиынға. Төбедегі жарық биік бол. Көзіңе қарап жүрмейсің ба, иә? Брат, жүреші бұл. Ал биікті жүрек сағынып, Жек көтере алмай қалдым ма, не? Ішпейші деймін. сезімдермен бері жарысып, Бесеу, бес шақырса сөйлеп отырсаң ақысы. қадалама Сен саған айтпақшы болсаң, менен жаман не дегенсің ғой? Қандай әдемі. Жүрекке қон келіп, үмітіңді шағып, жеп алған сезіміңді Бәрі алып, дұрыс па? Аха, иә, бәрі дұрыс. Кезінде бір жақын дос болғанмен осы жаққа келуші едім. Қазір ол досың қайда? Қазір. Ой, ладно, қойшы, ішке кірейік. Айғай салып жүрегімде бір сезім еске түссе, сол бір шақтың бір кезі. Жаралаған айдың жарығы бұл, жаралаған айдың жарығы бұл. Томи, білесің ба, мен школда қазір авторитет болып бара жатырмын ғой, білесің ба? Эй, Макс, пожалуйста, бұдан кейін ішпей ақ қойшы. Қойшы, өзің білетін шығармын. Эй, қойшы. Макс. Макс. Не ойлап кеттің? Е, просто осы жерге бұрында бір гнидамен келетін мына. Че за гнида, жан? Е, қойсайшы, Томи. Кеттік одан ше. Е, вот он, гнида. Е, че там мен баттан ҰБТ-ға дайындалып жүрсің ба вообще? Е, гнида, сөйлесей бірнеге. Ей, Макс. Е, гнида сен. Макс деймін, қойшы. Е, гнида, сен көресің. Е, Макс деймін, қоя салшы болды. Қоя сал. Мен көрейін, донер алдым. Салам алейкум. Маған бір донер берсейші. Ішетін болып кетті ғой. Че там, подружкаңа айтса, донер істеп берсін маған. Айтасың ба? Түсінбедім. Подружкаңа айтса, донер істеп берсін деймін. Макс, қойшы. Е, айтсын да, подружкасын донер істеп берсін. А че, мен донер жей алмаймын ба не? Қойшы, Макс. Е, бауырым, қойшы, тез тез істеші маған. Братан, сен маған күте тұрсай, дайындап береміз. Е, жоқ, подружкаңа айтса, донер істеп берсін деп Макс, отырмын, е. қойшы. Қой тұршы, там. Қойшы. Е, сен мен тыңдамай тұрсың ба не, е? Макс, қойшы. Сабыр, сабыр, не Е, не, подружкаң келіп маған бірдеңе сөйлеп тұр, е? Сен не деген келіп тұр маған? Бауырым, қайдан шыққан өкесің сен? Сабыр. Е, сен не деген келіп тұр маған соны? Түсінбедім, е? Сен не деген келіп тұр маған? Маған звонок беріп келесің ба, істеп бермейсің ба, е? Қайдан шыққан өкесің сен, бауырым? Е, донер істеп бер деп отыр. Не болды мен, братан?